Әне ер ұрығы мен мәзейдің шақуат қозғандағы шығатын шырыштың айырмашылығы неде? Жауап. Мәнейдің мәней болып саналуы үшін негізге алынатын ерекшелігі үшеу. Біріншісі, ол шыққан кезде ләззаттану орын алады, әр ол шығып кеткен соң күш қуат әлсірейді. Екіншісі, оның пальма гүлі тозаңының немесе қамырдың иісі сияқты бір түрлі иісі болады. Үшіншісі, ол серпіліспен атылып ағып кетеді, әр бұл ерлерге тән ерекшелік. Осы үш ерекшеліктің кез келген біреуінің болуы мәнейді растау үшін жеткілікті болып табылады, әр олардың үшеуінің түгел болуы шарт етілмейді. Ал мәзеге келер болсақ, ол жыныстық қатынас жайлы ой кеткенде, немесе оны қалаған кезде шығатын сілекей тәрізді ақ сулы зат. Әрі ол шыққан кезде шақуатты серпінмен ақпайды және одан кейін дене күші әлсізденіп қалмайды. Бұл нәрсе ер адамда да әйелде де орын алады. Алайда әйел кісіде ерлерге қарағанда жиірек болады. Мәни жүніптіктен алынатын ғұсылды парыз етеді. Әрі ол жыныстық қатынастан шығады ма, немесе басқа себептермен бе, немесе ұйықтап түс көргендегі полюциядан шығады ма, бұның айырмашылығы жоқ. Аллах тағала былай деді. Егер жүніп болсаңдар, тазаланыңдар. Ал мәзі болса тек дәрет алуды міндетті етеді. Бұл Әлиден радиаллаху анху жеткен хадисте былай деп баяндалғандай. Мен мәзейім жиі шығатын шахуатты ер болатын, әрі Миғдатқа осы жайлы Аллах елшісінен салаллаху алейхи вассалям сұрауды бұйырдым. Ол одан сұрағанда, ол одан дәрет алу керек деді. Әрі мәни ғалымдардың ең дұрыс пікірі бойынша таза нәжес емес болып табылады. Өйткені Айша анамыз радиаллаху анха риуаят еткен хадисте, Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям мәниді жуып жіберетін, әрі осы киімде намазына шығатын, әрі мен оның киіміндегі жуылған жердің қалып қалғандағына қарайтын деп айтылған. Хадистің басқа нұсқасында мен Аллах елшісінің саллаллаху алейхи вассалям киімінен мәниді сүртіп тастайтын, әрі ол сонымен намаз оқитын деп келтірілген. Ал мәзі нәжес болып табылады. Әр бұған жоғарыда аталып кеткен Әлидің хадисі дәлел болады. Әрі сол хадистің басқа жеткізу жолдарымен келген нұсқаларында Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалям мәзі шыққан жыныстық мүшені және мәйектерді жууды және дәрет алуды бұйырған. Әрі мәни таза деген пікірге сәйкес, егер ол киімге тисе, оны нәжес етіп ластамайды. Әрі егер адам осы киіммен намаз оқса, бұның оқасы жоқ. Имам Ибн Қудама былай деген, егер біз мәнейді тазап деп айтқан болсақ, онда оны сүртіп тастау мұстахап болады, ал егер сүртпей намаз оқса да, бұл рұқсат етіледі. Ал мәзиге келер болсақ, онда оның киімге тиген жерлеріне су бүркеу жеткілікті болады, өйткені оны жуу қиындық туғызады. Бұған дәлел Сәхіл ибн Ханифтің былай баяндаған хадисі. Мен мәзейден қиындық көретін, әрі ғұсыл құйынымның көбі содан болатын. Сөйтіп мен бұл жайлы Аллах елшісінен сұрағанымда, ол маған саған оның орнына дәрет алу жеткілікті деді. Сонда мен, ал оның киіміме тиген жерлерімен не істейін деп сұрадым. Алақаныңа су алып, киіміңдегі мәзейдің тиген жері деп ойлайтын орнына бүркеп жібергенің сен үшін жеткілікті болады деді. Ал Аллах бұл туралы жақсырақ біледі.